Қазақстан коммунистік халық партиясы мұғалім мәртебесі туралы заң жобасына мектеп директорлары мен орынбасарларының еңбекақысын екі есеге көтеру керек деген ұсыныс білдірді. Сөйтіп 2024 жылы педагогтардың жалақысы кем дегенде 224 мың теңге болуы тиіс. Сонда ғана мамандардың салаға деген қызығушылығы артып, білім сапасы жақсармақ. Мәселенің мәжіліс депутаты Жамбыл Ахметбеков, педагогтың 25 жыл еңбегі өтілі болса, оны бірден зейнетке шығуға мүмкіндік жасау керек дегенді айтады. Бас қосуға келгендер мұғалімдердің коммуналдық төлем ақылары үкімет тарапынан төленуі дұрыс деп есептейді. Айта кетейік, мұғалім мәртебесі туралы заң жобасын әзірлеуді былтыр елбасы Нұрсұлтан Назарбаев тапсырды. 19 баптан тұратын құжат қазір парламентте қаралып жатыр. Көзге көрініп отырған, бар жерде айтылып жүрген ол педагогтардың жаңағы әлеуметтік пакетінің жоғы. Сосын қол жетімді үйге қолдарының жетпей отқандығы. Міне осылардың барлығын сауаптап келе қазіргі кездегі педагогтың мәртебесінің төмендігі. Оның өзінде әлі де болса да қазір мектепті реформалап жатыр, бүкіл білім саласын реформалап жатыр, бірақ ол көзге көрініп тұрған жоқ. Өйткені бұл ең бастысы педагогтың мәртебесіне байланысты болып тұр.